Бұл талапты біз күнде айтуымыз керек, күнде көтеруіміз керек. Олар бостандыққа шыққанға дейін, әділет орнағанға дейін біз күресуіміз керек. Әрқайсымыз күресуіміз керек. Бұл әрбір саналы азаматтың, патриот азаматтың, елінің, ұрпағының қамын ойлайтын азаматтың өзінің міндеті. Осында жиналып тұрған баршамызды біз сондай адамдар деп есептейміз. Марқұм болғандардың жаны жәннаттан болсын, топырақтары торқа болсын. Далада бәледен, биліктің оларға артқан тездет арылатын күні. Біз оларды ешқашан ұмытпаймыз. Оларды атқызғандарды да, оларды сабағандарды да, үтіктегендерді де, қинағандарды да, соттағандарды да, тергеушісі бар, прокуроры бар, басқасы бар, тергеушісі бар. Ешқайсысы ұмытылмайды. Олар жазаға тартылады. Ал әруақтар қашанда біздің көңілімізде құрметпен еске алынады. Барша қайтыс болған арамызда жоқ, қаңтар құрбандарының жаны жанат. Алла. Осы жерден Мына жерде сайлау бауын Оқап Мұқажан деген ағамыз келіп тұр, бір ауыз сөз бер дейді. Жақсы, бір ауыз сөзбен айтайық, содан кейін Құран бағыштайық. Оқап ағамыз. Ассалаумағалейкум, жиылған топ. Қабыл болсын әлеумет. Алты алаштың ұлдары, жастары мен қыздары. Жоқ қойдым мен. Ұлдары, құрма сақал шалдары. Блин, кому надо? Надо список забить. Яғни байлар қылмыс жасаса пара берер сотына, кедей қылмыс жасаса күйіп өлер отына. Төмен сот жоғары парасымен бөледі. Нормально. Мурат берейін. Мурат, сен түсір. Бәрімен амандасып Сөйлейді екен бытылдап. Депутаттар қайыр жоқ, аштан өлер жайым жоқ. Дөкейлерді тонасам кетер ме екен жазым болып. Деп осы әңгімені 1995 жылдан бері билікке айтып келатырмын. Сол билікке жақын жүретін ана депутаттардың әрқайсысына Назарбаев туралы жазғандарымды 95 жылдан бері қарай беріп келатырмын. Одан бері Серік Әбдірахмановқа да, Шақановқа да бәріне бердім осы жазғандар. Сонда солардың бірде біреуі Назарбаев осы әңгімені айтпады. 1912 жылы білесіздер, Рысбек ағам біледі. Қазжол қонақ үйінде митингі болды ғой, ақ, елесіңізде ме? Сонда мен айтқан едім, былай деп, тыңдасаңыздар тағы да қайталап айтып берейін. Еліне қатер сөнгенде аттандаған алашым, аттан деген айғаймен жалғаған елдің аласын, арасын, бүлдігің қайда арашым, егемендік алса да еңіреп жүрген алашым, опасыз мына билікте алданып күнде барасың, үміт күтті биліктен жемқорлыққа келіскен, жағынымен күнеткен шығармайды күнектен, қазағымды жүдеткен, билік елді күнеткен. Ақтан, Алталаштың қыздары, ақтан, қазақтарым қырдаған, ақтан, қаладағы ойдаған, ақтан, тайдар, ақтан. Біріңе бірің сүйеу боп, билікті тайдыр тағынан, қазағымды аздырды, барынан да жоғынан, тайдыр бәрін тағынан. Жағынсаң да өлесің, табынсаң да өлесің, мақтасаң да өлесің, даттасаң да өлесің, мына билік тұрғанда көресің де көресің. Егемендік елес боп, есің ауып келесің, көрші ұлттардың өкілі сорлы қазақ демесін. Қолыңызда ұрандап, Исатайдың найзасын, Махамбеттің жебесін, Райымбектің семсерін, Қабанбайдың шоқпарын. Ойлан, толған қазағым, Жаңаөзенге оқ аттың, адайларды сорлаттың, оралманды тоқтаттың, бұл бұйрықты неге айттың, тағымды тартып алар деп, Заманбекті неге аттың, сырымды ашып қойды деп, Алтынбекті неге аттың, тыныш жатқан қазақтың қояншығын ояттың. Арқан берген Жаңаөзен, шетке деген соғрымыз, Қанымды ішіп қан қылды-ау биліктегі сорлымыз. Ұшағынан апаттың егіледі сарбазым. 27 өмірді билік қалай жалмадың? Боран, тұман, аяз деп, техникалық ақау деп, халықты неге алдадың? Шындыққа жақын бармадың. Жауап бер, жауап бер. Елбасы отыр көз қысып, билік отыр көл күрсіп. Бермеген ай құдайдың елбасыны жөнді қып. Халық неге жасқаншақ, елбасы неге мақтаншақ? Болмасын ертең ұрпағың сен сияқты жалғаншақ. Жетер енді, Нұрсұлтан, өз жолыңды өзің тап, абыройдан айырылмай, ел сұрады.